Премьер-министр орынбасары Қанат Бозымбаев жұмыс сапарымен Қаратөбе, Сырым аудандарына барып, тасқыннан зардап шеккендерге арнап салынып жатқан тұрғын үй құрылысын қадағалады. Аққозы ауылдық округіне қарасты Қоржын ауылында жуырда 90 үй пайдалануға беріледі. Оның айтуынша, құрылыста ешқандай кідіріс жоқ. Вице-премьер қалада қазығы қалған үйлердің құрылысын да қадағалады. Облыс орталығының үш аумағында тасқыннан зардап шеккендерге арнап 374 баспана бой көтеруде. Қазір біз дайын баспананың ішіндеміз. Бұл үй толықтай пайдалануға берілуге дайын. Коммуналдық жерлер толықтай өткізілген. Екі жатын бөлме, бір үлкен осындай кең бөлмесі. Сонымен қатар ауласы дайын тұр. 90% жұмыс аяқталып тұр. Қазір ішкі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Краска, линолеум төселіп жатыр. Бастаған уақытымыз июньнің орталары басадық. Сентябрь бірінеден уже бітіреміз. Урал полимерда болды, кейін болашақ. Кейін болашақ строй сервисті. Сейчас мы находимся Толбы Групп компаниясының участкасында. 22 үй бар, да? 22 үй бар. Келер жылы осы мекенде жайлы мектеп бағдарламасы бойынша жаңа білім ордасын салу жоспарланып отыр. Оған қоса жеке балабақшалар да пайда болады. Қосымша қоғамдық көліктерді көбейтуде қолға алынбақ. Сондай-ақ мұнда қатқыл табанды жол төселеді. Осы 42-нің 10-ында бәрі дұрыс болатын. Сияқты. Әрине сапаға назар аудару керек. Сапа қаламен салыстыруға енді қазір салыстыралам деп айта алмаймын. Сол тиісті шаралар қабылдау керек. Сол жаққа бір-екі басқа облыстан мамандарды қадағалау үшін жіберем. Технадзор сияқты архитектурный строительный контроль деген басқа облыстардан мамандар жіберем. Олар қадағалап жүрсін бір-екі апта. Шамалы жұмыстар қалды, оны дұрыс деңгейде атқару керек. Үкімет басшысының орынбасары Көкжиек шағын аудандағы құрылыстың қарқынымен де қанықты. Мұнда жұмыстар толық дерлік аяқтала келген, маңызды міндетті өз мойнына алған бес мердігер 103 баспананы айдың аяғына дейін пайдалануға бермек. Қанат Бозымбаев жұмысты жеделдетіп, 1 қыркүйекке дейін зардап шеккен тұрғындардың жаңа үйлерге қоныстандыруды тапсырды. Ремонттық үйлерді айтсақ, көз жүгіртсек, ол да жаман емес. Мен ойлаймын, осы айда, келесі айда 100% ремонт осы үйлерде бітетін түрі де бар. Сатылатын үйлер жалпы 3000, жалпы былай айтсақ 3000-нан аса үйлер зардап шеккен болған. Оның ішінде где-то бүгін айтылды 775 салыну керек еді. Оны уже белгілі, ол салынады. Облыс бойынша тасқыннан зардап шеккен 9994 отбасының әрбіріне 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бірқатар төлем жасалса, үйі мен дүние мүлкі бөлінген 10222 жанұя 3 миллиард 680 миллионның өтемақысын алған. Бұған қоса панасыз қалған жанұяларға 2248 үй сатып алу көзделсе, қазір бұл жұмыстардың тең жартысы орындалған. Сондай-ақ Сырым ауданындағы өтемақысыз қалған зардап шеккен тұрғындар мәселесі назарға алынады деп атап өтті премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағып, Александр Грабарев, ТДК, Қыркүйек телеарнасы.